Ортаға. Саламатсыздар ма, әскер мырзалар? Еркіндік. Біз қазір саптық жиыннан шықтық. Саптық жиында кезекші бөлімнен сілтемелер оқылды, өзіміздің қызметтік кітапшамызға жазып алынды. Өзімізге бекітілген аумақтар бойынша автоэкипажбен қызмет атқарамыз. Біздің басты мақсат қылмысты болдырмау, қылмыстың алдын алу болып табылады. Сол бойынша қызмет атқаруға бағытқа шығамыз. Шымкент қаласы полиция департаменті патрульдік полиция полкінің қызметкерлері қызметке түсетін кезде үш ауысымда қызмет атқарады. Қызметке шығардан алдын патрульдік полиция қызметкерлері саптық жиынға жиналып, саптық жиында сілтемелер, бағыттамалар беріліп, өз қызмет орындарына жіберіледі. Қызмет атқару барысында стационарлық бекеттер өздеріне бекітілген аумақта камералармен айналдырып жұмыс атқарады. Автоэкипаждар өздеріне бекітілген аумақтарында қылмыстың алдын алу, жолын кесу, болған қылмысты дер кезінде ашу үшін қызметке шығады.